Сәлеметсіздер ме? Екінші сынып оқушылары. Қазақ тілі пәні, екінші сабақ. Бірінші бөлім. Өзім туралы. Сабағымыздың тақырыбы «Мен 8-демін». Тема сегодняшнего нашего урока «Мне 8 лет». Жаңа сөздер. Новые слова. Нешедесің? Сколько тебе лет? 7-демін. Мне 7 лет. 8-демін. Мне 8 лет. Жақсы көремін. Я люблю. Мне нравится. Жаңа сөздерді сөздік дәптерге жазып алайық. Ребята, новые слова напишите в словарик. Сен нешедесің? Давайте просклоняем ответ. Сколько тебе лет? На 3 лицах. Балалар, мына сен нешедесің деген сұрақтың жауабын біз жіктеп көрейік. 3 жақта. Бірінші жақ мен. Первое лицо я. Екінші жақ сен. Второе лицо это ты. Третье это у нас сіз. Сіз екінші жақтың сыпайы түрі. Сіз это уважительная форма второго лица. Вы. Және үшінші бізде ол. Третье лицо это у нас он или она. Мен 8-демін. Мне 8 лет. Сен 8-десің. Тебе 8 лет. Сіз 8-десіз. Уважительная форма второго лица. Вам 8 лет. Ол 8-де. Третье лицо. Ей или ему 8 лет. Тогда қайтала оқы. Ребята, давайте прочитаем с вами и переведем. Мен 8-демін. Мне 8 лет. Мен екінші сыныпта оқимын. Я учусь во 2 классе. Мен спортты жақсы көремін. Я люблю спорт. Мен 7-демін. Мне 7 лет. Мен бірінші сыныпта оқимын. Я учусь в 1 классе. Мен қуыршақты жақсы көремін. Я люблю куклу. Мен де 7-демін. Мне тоже 7 лет. Мен екінші сыныпта оқимын. Я учусь во 2 классе. Мен қонжықты жақсы көремін. Мне нравится мишка. Дұрыс айт. Правильно говори. 6-дамын. Мне 6 лет. 6-дамын. Мне 6 лет. 7-демін. Мне 7 лет. 7-демін. Мне 7 лет. Сен нешедесің? Сколько тебе лет? Бүгінгі балалар, бүгін күнді жазып, олай болса, дәптерімізді ашып, қыркүйектің 3-ші сынып жұмысы мен 8-демін деп тақырыпты жазып, екінші тапсырманы дәптерде орындап, маған жібереміз. Ребята, пишем сегодняшнее число, открываем тетради, пишем сегодняшнее число, классная работа, тему и второе задание. Сөйлемді толықтырып жаз. Давайте вместо цифры напишем словами на казахском языке. Үлгі, образец. Мен 7-демін. Мне 7 лет. Менің бір арыстаным бар. У меня есть 1 львенок. Первое склоняем, а второе пишем только количество игрушек. Егер бүгінгі сабақ түсінікті болса, онда сау болыңыздар.